Ana жерде бир үч адам жаттык. Мына жерде жаткырмай кийбиримиз уктамастан тик аяктан туруп чыктык. Кийбирөөлөрүбүз машинелерде жатты, машина багларын машинада. Сторонники незарегистрированной демократической партии проводят голодовку у Алматинского департамента полиции. Сегодня третий день. 7 человек отказываются от приема пищи, они находятся на мокрой голодовке, пьют лишь воду. Участники протеста требуют освободить из-под ареста активиста Абзала Дустиярова. Енді басында оны бұзақылық жасады деген желеумен, айыппен 6 күнге жапқан болатын, бірақ аяқ астынан 5 күннен кейін сот шешімін шығарыпты, адвокаттың қатысуымен, өзінің бекітілген адвокаттың қатысуымен шегертті 5 күнге. Енді біз оны босатайын деп жатыр, бәріміз келбек. Біз келем дегенше адвокат қатыстырмай, Абзал Достиярды қатыстырмай, сыртынан 15 тәулікке митингке әлеуметтік желі арқылы шақырды деген желеумен, жаламен жалпы 15 күнге жауап тастапты. На новое постановление об аресте Достиярова подана апелляционная жалоба. Суд пока ее не рассмотрел. Руководство департамента заявило участникам голодовки, что решение об аресте Достиярова вынес суд, а не полиция. Сотка неге адвокат қатыспаған туралы сұрадыңыз ғой. Мен ол сұраққа мен сізге жауап бере алмаймын. Кім жауап береді? Ол деген адвокаттың өзінің жұмысы. Қатысамыз, қатыспаймыз. Кіргізген жоқ, кіргізген жоқ, ескерткен жоқ қой. Ескертпесеңіздер ол қалай болады? Сен бір сұрақ қойыңыз. Оны сот ескертеді. Собравшиеся заявили, что продолжат голодовку, протесты и будут пить лишь воду, пока Достияров находится под стражей. Лидер инициативной группы по созданию Демпартии считает арест своего соратника давлением на активистов со стороны властей. Достияровты 20 тәулікке қамады, Дәурен Достияровты 10 тәулік, Рысбек Тоқтасынды 10 тәулік, Аружан сотқа беріп жатыр. Менің қазір апелляциялық шағым бар, мына Байбектің ісі бойынша. Ол автомат түрде күшіне енеді. Ол да мысалға әкімшілік және саяси әкімшілік және қылмыстық қудалауға жол ашатын нәрсе. Сондықтан біз көріп отырмыз, енді билік жалпы кешенді түрде демократиялық партияны тоқтатудың жұмыстарын бастады. Қазақтың тарихында бір ауыр кезең болған болатын. Активисты незарегистрированной партии вышли на протест 6 июля, в день столицы, совпадающий с днем рождения бывшего президента Нурсултана Назарбаева. Они выступили против роста цен и усиления китайского присутствия в экономике Казахстана. Спецназ взял протестующих в окружение. В кольце полиции они простояли 10 часов. Несколько человек подверглись задержаниям на месте протеста, двое арестованы в тот же день, еще двое спустя неделю.